Құрметті қалайық, құрметті отандастар, мынау өткен жолы бір пост ретінде жазған болатын. Соңғы уақытта жалған ақпарат таратып, халықты алдап, мынау қаржы пирамидаларының ісін қайталап жатқан көптеген қазіргі уақытта мекемелер бар. Біздің эстрада жұлдыздарын, спорт жұлдыздарын жарнамаға тартып. Енді ол компаниялардың атын атап түсін түстемей қойын, дегенмен олардың ұсынып отырғандар не? Айлық 30-40 пайыздық өтем үстінен берілетін өтемақы береміз дейді. Бұл деген әлемде жоқ табыс көзі. Ол бір. Екіншіден, біздің халықтың қолында бар көлігін нарықтағы бағасынан 20-30 пайызға қымбатқа сатып аламыз дейді. Одан кейін үйлерді сөйтіп сатып алып жатыр екен, иә. Ал сатып алған үйлер мен көліктерді олар дер сол уақытта нарықтағы бағадан 20-30 пайызға төмен бағаға сатып жатыр. Сонда, яғни, сол, мысалы үшін, 100 теңге тұратын затты 120-ға сатып алып, оны 80-ге 70-ге сатады. Сол көліктің немесе мүліктің иесіне 20-30-ын беретте, қалғанын, жаңағы 50-60-ын қолында қалғанын жинап жатыр. Содан келесі келген тараптағы адамдарға сол жиналған ақшадан тағы да беріп, адамдарды қызықтырып жатыр. Сол арқылы, мысалы үшін, бұл нағыз қаржы пирамидасының сипатындағы компаниялар. Соған сақ болыңыздар, содан аулақ жүргендеріңіз дұрыс болады. Аяқ астынан дамып кету, аяқ астынан байып кету деген айдылаға батпан құйрық жоқ. Сондықтан да нақты, сенімді жаңағы банктердегі салымдарға салсаңыз болады. Ал тіпті сол компаниялардың осындай салымдарды, осындай халықтан қаржы жинауға құқы да жоқ, лицензиясы да жоқ. Оны да ескеру керек. Сондықтан да бұл нағыз барып тұрған заңсыз қаржы пирамидаларының істері. Енді осындай қаржы пирамидаларына алданып, сан соғып қалып жатқан көптеген адамдар бар. Олардың арасында тіпті таныстарымыз да бар. Кейбіреулері сол жаққа барардың алдында бір ақылдасып үлгерсе, кейбіреулері ақылдаспастан барып, ойламастан, аяқ астынан айдаладағы батпан құйрықты тауып, тезірек байып кетем деген оймен өздерінің жинаған қаржыларын сол жаққа салып, ақырып жатқан сәттері бар екен. Өкінішке орай, енді шыны керек, бірден бір қаржылық пирамидалардың өзінің сыртындағы сипаты жалпы нарықта жоқ, әлемде жоқ үлкен табыс көзін ұсынады. Ол табысты қазіргі уақытта ешқандай да сала, ешқандай да өндіріс, ешқандай да, мысалы үшін, индустрия беріп отырған жоқ. Кейбір, мысалы үшін, сондай қаржы пирамидаларының сипатындағы компаниялар халыққа біз мынау Америка Құрама Штаттарындағы Кремний алқабындағы компаниялардың акцияларын сатып аламыз, сол арқылы үлкен табысқа жетеміз деген әртүрлі халықтың сенімінен шығатын сылтаулар мен себептерді айтып жатыр екен. Оның бәрі шынымен де шынтуайтқа келмейтін сәттер. Сақ болыңыздар, өздеріңіздің жинаған тергендеріңізді, мал мүлкілеріңізді алданып, біреулердің нәпақасы үшін беріп қоймаңыздар. Кейбір адамдар тіпті сол үшін несие алып барып салып жатқандар не істеп жатырмыз, оны тіпті қиын нәрсе. Біз енді өз тарапымыздан нақты құзырлы органдарға да бұл туралы хабардар еттік. Енді құзырлы органдар өздерінің тарапынан өз әрекеттерін жасап, кінәлі адамдарды жауапқа тарта жатар. Дегенмен де бұл науқанның көбейіп кетуіне байланысты халықтың аман болғанын қалаймыз.